Жерге жақын маңнан қауіпті астероид ұшты. Армысыз! Жер планетасының маңынан мөлшері бір ұшақпен тең болатын астероид ұшып өтті. Диаметрі 53 метр болатын аспан денесіне астрономдар 2025 PM деген атау берген. Аталған аспан денесі жерден 1 миллион шақырым қашықтықта ұшып өтті. Салыстырар болсақ, бұл айға дейінгі ара қашықтықтан 2,5 есе көп. Ресейдегі Күн астрономиясы зертханасы ғалымдарының хабарлауынша, бұл астероид қауіпті аспан денесі санатына жатқызылған. Алайда оның жермен соқтығысу ықтималдығы төмен болып шықты. Сөйтіп, жер халқына қауіп төнген жоқ. Сондай-ақ мамандардың мәліметінше, қыркүйек айында біздің ғаламшарға қарай тағы бір астероид ұшып шығады екен. Егер бұл аспан денесі туралы мұқият білгіңіз келсе, онда осы жақсы каналға подписка жасауды ұмытпаңыз. Және авторды лайк басып, кез келген комментарий жазып, қолдап қойыңыз. Сізбен бірге болған жақсы канал. Аспанымыз ашық болсын.